Бюджеттен бөлінген 75 миллион теңгеге жуық қаржы желге ұшты ма? Әңгіме Түркістан облысының шығыс қақпасы жайында. Осыдан 4 жыл бұрын салынған стелла бүгінде қирандыға айналып үлгерген. Қарасан көңілін құлазиды. Бұл тек облысқа емес, Түркістан және Шымкент қалаларына кіретін басты қақпалардың бірі саналады. Алайда мәдени нысан қараусыз қалып отыр. Біз дәл қазір Жамбыл облысынан Түркістан облысына кіретін шығыс қақпаның алдында тұрмыз. Бұл нысан 2017 жылы халықтың игілігіне берілген. Тарихымызды танытатын стелла қазіргі күні қиранды күйге түскен. Кафельдері сынып, жол жиегі қираған. Жамбыл облысымен шекараласатын қақпа Түлкібас ауданы Шақпақ ауылының іргесінде салынған. Облыстағы аудан қала жайлы ақпарат жазылып, барлық аймақтың төлқұжаты бейнеленген. Алайда өңірдің тарихын әйгілейтін нысанның пайдалануға берілгеніне көп уақыт өтпесе де тоз-тозы шығып, қабырғалары қирап кеткен. 2017 жылдың аяғында берілген бұл нысан. Ағымдағы жөндеу жұмыстарын алдағы уақытта жоспарлап отырмыз. Ауа райының қолайсыздығына байланысты. Енді қазір өздеріңіз көріп отырғандай күніге жауын, қар жауып жатыр. Қалай мүмкіндік туады, сол кезде жұмыстарды бастаймыз. Әкім қақпаның қараусыз қалуына қолайсыз ауа райы себеп дейді. Ал нысанның жиегі қирап, жолдың сүрілгенін Батыс Қытай, Батыс Европа транзиттік автодәлізінің салынуымен байланыстырып отыр. Евроскон қазіргі өздеріңіз білесіз, Батыс Қытай, Батыс Европа жолын дәлізін жасап атқан фирма. Сол кісілермен келісім шартта отырғанбыз. Алдағы уақытта ретке келтіріледі ол. Алдағы сәуір, мамыр айларында жасалынады деп бізге уәде беріп отыр. Айта кетейік, нысанның құрылысын Жигита жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің мамандары жүргізген. Кепілдік мерзімі осыдан 3 ай бұрын 2020 жылдың 1990-ында аяқталыпты. Енді сапасы сын көтермейтін нысанды қайта қалпына келтіруге тура келеді. Тіпті ол үшін 9,5 миллион теңге қаржы да қарастыру жоспарланып отыр. Қазіргі таңда біз көгалдандыру жұмыстарынан бөлек сметалық құжаттарын дайындап қойдық. Ағымдағы жөндеу жұмыстарын өткізуге 9,5 миллиондай теңге қаржы қажет етіп отыр. Оны қазір біз жұмыс жасап, жоспарға кіргізіп отырмыз. Кез келген аймақтың көркі кіреберістен танылатыны анық. Тазалығына, тәртібіне, әрі сәулетіне қарап баға беріп жатамыз. Расында шетелдік туристердің де, қонақтардың да ең алдымен көзі түсетіні осы аумақ емес пе? Қақпаның дәл жанында орнатылған әжетхананың талапқа сай келмейтіндігін байқауға болады. Ал оған себеп бәз баяғы қаражаттың жетіспеушілігі. Кіреберіс қақпаның алдындағы әжетхананы талапқа сай етіп жасауға не кедергі? Әрине, бұл жерде де айналып келді, қаржы кедергі. Қазіргі таңда онда қарап отырмыз, тазалығын басқа жаңағы өзінің жаңағы керекті жағдайда ұстап отырмыз. Алдағы уақытта онда жоспарға кіргізгенбіз, онда жасайтын боламыз. Түлкібас ауданы табиғатымен көз тартар туристік аймақтардың бірі. Соңғы жылдары туризмді дамыту мәселесі де жиі талқыланып келеді. Алайда туризмнің тетігі жол бойындағы сервистік қызметтер, мәдени нысандар емес пе? Жолаушылар жолай тынығып, облыс туралы ақпарат алатын стелланың қараусыз қалуы кері ықпалын тигізері сөзсіз. Ал қолайсыз ауа райы қолды байлап тұр деген әкім енді күн жылынса іске кіріспек екен. Хабарлаймыз, ұсынып отырмыз дегенмен ғана шектелген сияқтымыз. Нақты жұмыс қашан жасалады? Нақты жұмыс жаңа айтқандай ауа райыға байланысты. Бізде Түлкібаста өздеріңіз білесіздер, мына әлі күнге дейін күн ашылған жоқ. Бүгін ғана сәл күн көзі көрінген болмаса, күнделікті жауын шашын еш мүмкіндік беріп жатқан жоқ. Қалай мүмкіндік береді, біз дайын отырмыз жұмыс жасауға. Арайлым Мәріпбай, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.